анкарада өтіп жатқан түркі мемлекеттері ұйымының кезектен тыс саммиті аясында мемлекет башысы түркия президентімен кезесті. қасым жомарт тоқаевты режеп тайып ердоған куле резиденциясының алдында қарсы алды жылы жүздесіп ұзақ қол алысқан көшбасшылар кейін екіжақты кездесу өткізді қазақстан башысы ең алдымен жойқын жер сілкінісінен зардап шеккен түркия халқына көңіл айтты түркия әрқашан қиындыққа қарсы тұра білген мемлекет сіздер мол тәжірибе мен ел бірлігінің арқасында бұл қиындықты ең серіп шығасыздар деп сенемін деді президент ал режеп тайып ердоған шақыруын қабыл алып анкараға келгені үшін қасым Жомарты Қаевқа алғыс айтты